АБК студио ұсынады. Тапсырыс бойынша аударған және дыбыстаған Әйгерім. Сеул орталығында қызғылт тақтайшалар, қызғылт есік артында ертегідегідей үй. Мынау менің арманымдағы үй ғой. Барлық жер қызғылт түсті. Қызғылт түстей әдемі болған қыздар кімдер? Blackpink хаусқа қош келдіңіздер. Нағыз қызғылт түс өте қырсық. Олар жай ғана сұлулар емес. Олар 4 жылдан 6 жылға дейін дайындалған. Олардың қабілеттері де өздері секілді керемет. 2NE1-ның дебютінен кейінгі YG-дің соңғы жаңа тобы. Олардың қаралымдары барлық рекордтарды жеңіп жарды. Олардың дүниежүзілік жеңістерін ешкім басып оза алмайды. Олар көптің жүрегін жаулаған сұлулар, көптеген жеңістерді қолға кірітті. Blackpink'ті көргім келеді. Blackpink реалити шоу жүргізер ме? Blackpink'ті ТВ-ден көрсетіңіздер. Қайдан алсам болады, көрсетіңіздер. YG-дің көптен күткен алтындары ашылды. Blackpink'ті күтіңіздер. Blackpink үйіне көшерден 7 күн алдын. Сіздерге Blackpink жатақханасын бірінші рет көрсетіп тұрмыз. Үйге қош келдік. Камераны қараңдар. Жоқ, кіргім кеп тұрған жоқ. Сендердің жатақханаларың неге кірмеске? Кіргім келмейді. Қызық, қанша жерге камера қойды екен? Қорқып тұрмын. Біз шынымен кіруіміз керек пе? О, жоқ, сенің бөлмеңде камера. Менің бөлмем. Мен келдім. Менің бөлмемді көрсетіп жатыр. Джисудың бөлмесі жанында орналасқан. О, жоқ, мына жерде де кішкентай камера орналасқан. Мен өзімнің барлық бөлмемді көре аламын. Джисудың күшігі Дальгон. Дженнидің күшігі Кума. Мына жерде сондай ыңғайсыз. Лисаның бөлмесі. Сәлем, қалай екен? Мен өзімді көрмей тұрмын. Дженнидің бөлмесі. Құдайым-ау. Мынау не өзі? Міне басталды. Дженниге камераға көнігуге тура келеді. Камераны қолына алды. Камераға үйреніп қалған. Ол тоқтай алар емес. Ары қарай білмеймін. Сүйкімді қылықтарын істеуде. Барлық камерамен амандасып шығуда. 1 сағат өткен соң. Джису, не істеп жатырсың? Түрі сондай суық. Дженни тез ұйықтап қалады. Уақыт зымырап өтуде. Уақытша түсірілім тоқтатылады. Иә, бізге ұнайды, бірақ ары-бері жүре берген ұнамайды. Шын ба? Біз өз бөлмелерімізде отырамыз. Біз бірге 5 жылдай тұрамыз. Трен уақытымызда, бос уақытта біз ойын ойнайтынбыз, бірге демалатынбыз. Шынын айтқанда біз нені қалаймыз? Шынын айтқанда, біз соңғы кездері жалғыз демалғанды дұрыс көреміз. Иә, иә, иә. Сондықтан бізде бос кесте болғанда, ештеңе болмағанда біз жалғыз демаламыз. Демек, Blackpinkке демалу керек. Шаршаған Blackpinkке сыйлық. 8 тамыз, YG Entertainment'тің басты офисі. YG'дің бастығы. Дженни, сен қанша уақыттан бері осындасың? Шамамен 7-8 жыл. 6 жыл сен трен болдың, солай ма? Тағы да кім компанияда біраз жылдан бері істейді? Лиза? Иә, 5 жыл. Менде де 5 жыл, 4 жыл. А, солай екен ғой. Сендер әрқашан жақсы тырысасыңдар. Сендердің не қалайтындарыңды білемін. Мен біраз уақыттан бері бір нәрсе ойлап қойдым. Сендермен қоса бір реалити шоу жүргізгім келеді. Қызғылт үйшіктегі ханшайымдар секілді. Шын ба? Мынау керемет қой. Өте керемет. Ханшайымдардай ма? Бір ай құрылыстан соң жаңа үй дайын. Бұл менің арманымдағы үй. Сен алар емеспін. Blackpink осы үй жайлы армандаған еді. Қандай, қандай, сүйейін бе, қуайын ба? YG директорынан ұзақ күткен сыйлық бұл демалыс. Олар көңіл көтерді. Күшті. Бұл оқиға Blackpink үйінде жүргізілетін 100 күндік демалыс жайлы. Хэштег 100 күндік демалыс, не істесең де өзің біл, Blackpink үйіне көшу. Қыздар, сағат 2 болды, тұрыңдар. Заттарыңды жинаңдар. Мен сенімен жатамын. Жоқ, жоқ. А, сен тағы да ойын ойнап отырсың ба? Ол әрқашан телефон ойнап отырады, әрқашан осындай. Сондықтан ойын ойнамай қойғанша мен оған тисе беремін. Неге менің ойнамағанымды қалайсың? Бұл менің еркімде. Сен ақмақтың ісін істейсің. Не дейсің? Сен қазір 10 миллиондық геймерді мазақтап тұрсың ба? Бұны ақмақтың ісі деп айтушы болма. Түсіндің бе? Ешқашан. Ақмақтың ісі! Чейон, иә? Ішіне директор кіріп алған. Не істеп жатырсың? Мен даусымды жаттықтырып жатқам. Бұл бөлмеге бекер кіріппін. Жаймен Дженнидің бөлмесіне келді. Дженниді ояту үшін ұзын аяқ қолдарын істетіп жатыр. Бізге кету керек, заттарды жинау керек. Ту, қойш. Тұрсаңшы енді, тұр. Сәл ұйықтай тұрайыншы. Жаңа үйімізде ұйықтайсың. Сұлу ұйқыдан оянды. Мен тұрдым. Қайырлы таң. Жақсы ұйықтадым. Blackpink House үшін. Мен қобалжып тұрмын. Мен не зат алу керек екенін білмеймін. Мен спортивкамды аламын. Барлық спортивкаларымды аламын. Спортивкаларды жақсы көремін. Сен топтың беті екеніңді ұмытпа. Қазір суық. Жаурауға болмайды. Не айтып отырсың? Жаурасаң ауырасың. Жаурасаң ауырып қаласың. Ауырасың. Бізге жаурауға болмайды. Болмайды. Тұмауға қарсы екпе жасады ма? Жоқ. Керек негізінде. Ал саған екпе жасады ма? Жоқ. Онда неге істетпеске? Маған тұмау ұнайды. Джисуды түсіну мүмкін емес. Сондай үлкен қоян. Оны Blackpink үйіне алып кету керек көшкен кезде. Сондықтан бір нәрсе жеу керек. Снектер өте көп. Барлығын әкету керек. О, мен сіздерге бір нәрсе көрсетуім керек. Мынау маған қатты ұнайды. Стич. Лисаның сүйкімді достары. Дженнидің киіну бөлмесін қараңыздар. Ашық иықпен. Мынау да ашық иықпен. Мынау да ашық иықпен. Құдайым-ау, мыналар да ашық иықпен. Негізі маған ашық иықты киімдер ұнайды. Мына жемпір Майкл Джексонмен. Ал мына жемпір тренинг кезімнен бар. Көргендеріңіздей бәрі қара түсті. Blackpink болған себебіміз мен үшін. Себебі топта қара түс киетін жалғыз мен. Онда қызғылт деген не мағына береді? Біз үшін қызғылт түс ең маңызды түс. Бұл нәзік қызғылт. Бұл ең әдемі қызғылт түс. Жарқын қызғылт емес, нәзік қызғылт. Сол түс ең әдемі түс. Мен мына зат әдемі деп ойлаймын, сондықтан екеу алдым. Міне таптым, қараңыздар. Бұл жібек. Қараңыздар, әдемі ғой, ә? Фанаттар бізге төртеумізге жататын киім сыйлады. Төртеуміздікі де бірдей. Жататын киімнің мен үшін үлкен маңызы бар. Розенің жақсы көретін заттары жиналып болды. Заттарды жинау оңай іс емес. Тура бәрі аяқ астынан болғандай. Сен де осында салып жіберейік. О, күшті болды. Қане, түсір, түсір. Өте сүйкімді. Джису, мына жерде қар. Бұл тиіспе деген сөз. Мен сондай қуаныштымын көшетін болғанымызға. Бірақ заттарды жинау сондай қиын. Білесіңдер ме, одан жаман нәрсе не? Бұл енді ғана басталды. Жоқ! Құдайым-ау! Мені де алып кетіңдерші. Көшу күні. Сен дайынсың ба? Иә. Сендер дайынсыңдар ма? Дайынсыңдар ма? А, мына жақта екен ғой. Шын ба? Бұл жақта тез-тез келіп тұрушы едік қой. А, тұра тұр, тұра тұр, мен қатты қобалжып тұрмын. Менің күшігім де қатты қобалжып тұр. Хонгик университеті. Жаңа үй Хондэ көшесінің ортасында орналасқан. Жастар арасында өте танымал көше. Қайда ол? Мында ма? Біз Хондэның ортасындамыз. Мемберлер жаңа үйді іздеуде. Blackpink көшуде. Құдайым-ау, қорқып кеттім ғой. О, мында ғой, мен таптым. О, мына жерде. Мынау орман ғой. Мынау ма? Мынау біздің үй ма? Мынау не өзі? Алиса киносындағыдай, қасыр сияқты. Кірсек болады ма? Кеттік, кеттік. Есік ашық па? Көрме залына ұқсайды ма? Іші де орман интерьерінен алынған. О, мынаны қара. Құдайым-ау. Blackpink хаусқа қош келдіңіздер. Жайлы, шынайы, сезімтал, көңіл күй. Blackpink хаусқа қош келдіңіз. Мынаны қара, тақтайшалар да қызғылт екен. Барлығы Blackpink'тің үйі екенін білетін болады. Мыналар сондай әдемі, отыруға да болады екен. Ауа райы да әдемі болып тұр, бірақ тым суық болатын сияқты емес пе? Шыны сарай табиғи жарықтанумен қамтылған. Сұлу қыздардың әңгімесі осында болады. Мында сондай жақсы. Біз енді мында қалай кіреміз? Мына жерден ашылады ма? Аяқ киіммен кіруге болады ма екен? Мынаны қара, біздің суреттер ілініп тұр. Иә, мынаны қара. Сен мынаны көрдің бе? Иә, көрдім. Үй қожайындарының суреттері кіреберісте. Make 'em whistle like a missile. Bomb, bomb. Every time I show up, blow up. Make 'em whistle like a missile. Bomb, bomb. Every time I show up, blow up. 넌 너무 아름다워. 널 잊을 수가 없어. 그 눈빛이 아직 나를 Blackpink үйі қожайындары секілді өте әдемі. 24 365 오직 너와 같이 하고파. 낮에도 Біздің суреттерді көрдің бе? Қайда ол? 우리 사진. Айнаға қара. Мен бірінші селфи жасаймын. Бұл суретке түсу орталығы. Мәссаған, міне, керемет, иә, керемет. Дальгон, қане, диетаға отырайық. Осы кездері сен көп жеп жүрсің. Өте керемет, вау! Керемет қой, Blackpink хаусқа қош келдіңіз. Қош келдіңіз деп жазып қойыпты. 뭐야, 대박. Ас үй. Әдемі ас үй жабдықтары. Өміріңізде бір рет болсын армандаған ас үй. Ас үй бұл өте керемет. Әкем аспаз, сондықтан мен үлкен ас үйді ұнатамын. Мен тамақ дайындауды жақсы білмеймін, әрине, бірақ бұл маған қатты ұнады. Құдайым ау, мен осыны шынымен қалаған едім. Теледидар, диван. Құдайым ау, ақыры аяқ қоятындай жер бар енді диванда. Бәрінен де маған мына жер қатты ұнады. Не, бізді Samsung қаржыландырды ма? Иә, рахмет. Мына жер сондай ыңғайлы. Мен осы жайлы айтып тұрмын. Мен өзімді бір шетелдегідей сезініп тұрмын. Өте жақсы сезім. Бәрінен де қобалжып тұрғаным, біз осында тұрамыз. Мынау не? Жоғарыға да камера қойған. Олар біздің тамақ дайындағанымызды көрейін деген болар. Камерамен көз жарыс. Бірақ олай істей беру үшін олар тым көп. Қайда барасың? Кеттік, кеттік. Мә, сондай күшті. Маған бұндай заттар қатты ұнайды. Баспалдақтан соң терезеден қызыл шатыр көрінеді. 점점 무뎌져가는 너의 그 무표정 속에 Екінші қабатта қонақ бөлме ашық. 내려놓자면 거울에 속 Ойын ойнағанды жақсы көретін Джисуға арналған ноутбук бар. 당연하게 생각하는 너지만 그게 너다워. 그래도 Екінші қабат мемберлер үшін жеке болып саналатын бөлмелер. Мынау шынында да менің арманымдағы үй. Мынаны қара, мен осында ұйықтайтын боламын. Мынаны қара, барлық жер қызғылт. Бұның барлығы түс сияқты. 나 오늘 여기서 잘래. Барлық күн қызғылт күн. 아, 대박. 진짜 귀엽다. Бұны күндіз де, түнде де қызғылт түрінде көруге болады. Құпия жер. Мен мына жерді бөлме деп ойлаймын. Ашамыз ба? Бір, екі, үш. Вау, күшті, керемет. Қыздардың жеке бөлмелері. Жұмсақ, ыңғайлы төсек. Керемет. Ол жер сондай ыңғайлы және ол жерде перделері бар. Директор, көп рахмет. Мен сізді жақсы көремін. Жүрек. Директор маған да қатты ұнайды. Мен осы жерде тұруға дайынмын. Стоп. Олар бірге тұратын көршілерін қалай таңдайды? Былай істесек. Қалай? Бізде лидер жоқ. Сондықтан шешімге келгенде бізде үлкен мәселе. 아니면 조금 ойымызға ештеңе келер емес. 긴장한 거 없어요? 재밌는 Мүмкін, тығылыспақ па? Солай ма? Менде бір ой бар. 자, 기다려봐. Менде бір ұсыныс бар. Лисаны тыңдайық. 시작. 그러니까 가위바위보 Бірінші қағаз қайшы ойнайық. Бірінші орын алған адаммен кезек кезек ары қарай таңдай береміз. 아, 한 명씩 들어. А, тас, қағаз, қайшы. Жарайды, жарайды. 우리도 그런 거 해보는 거야. Тас, қағаз, қайшы. 야, 오, 어떻게 해? 우리 지금 가위바위보, 가위바위보. Мен бірінші болып таңдаймын. 너, 너는 가위바위보. Мен соңғыға қалдым ба? Мен бірінші болып кірдім. 방을 아까 Қайсысын таңдаймын өзі? 저쪽 저쪽. Джису сол жақтағы бөлмені таңдады. Бұл сондай қызық. Тыныш. Лиса екінші кірді. Джису 언니. Джису 언니. 지수 언니? Қайдасың? 지수 언니? 지수 언니? 지수 언니? 지수 언니? Лиса да сол жақтағы бөлмені таңдады. Бұл жерге неге кірдің? Олар да сол жақты таңдаса ше? Ойынды басынан ойнаймыз ба? Мен не болатынын білмеймін. Бізге басқа бөлмені таңдауға тура келеді. Розе үшінші кірді. 아이고 긴장이 되어라. 아이고 긴장이 되는 것. 저기요? 진짜 모르겠어. 진짜 모르겠어. Басым айналып кетті. Мен шамамен мынаны таңдадым ғой деймін. 언니, мен кіріп жатырмын. 우리 다 여기 Мен 있는 것 кірсем, 같아. ішінде ешкім болмаса ше? 어떻게 열어? Розе оң жақтағы бөлмені таңдады. Дженни соңғы кірді. 든든든 든든든 든든 뜨드드 난 처음부터 Менің шешімім 마음이 баста дайын 정해져 болған. 있었지. 안녕. Ал бұл жерде 아무도 ешкім 없는 거 아니야? болмаса ше? 따라라라라라라라라. Біз біттік. Розе бір өзі тұрады ма? Чиын, шығыңдар тез. Мен бәрі мында болады деп ойладым. Шын ба? 진짜? 일단 제가 그냥 Маған жарық сәуле 좋아하는 ұнайды. 것 Бізде 같아요. тағы да мөмбелер бар ма екен соны ұнататын? 뭐 있나? Ол маған негізі қатты ұнайды. Оң жақтағы бөлме жарыққа толы бөлме. 잠깐만. Тоқтаңдар, Розамен кім көрші болады? 정해야 되는 거야? Қане, баспалдақ ойынын ойнаймын. 이렇게 세 개만. Үш сызық істейміз ба? 아나나나나나나. Бұл сиқырлы дуа ма? 가자, 재영아. 채영이랑 방. Мен Чүйенмен бірінші рет бөлме бөлісейін деп тұрмын. Шын ба? Онда қош келдің. Мен онымен ешқашан да бөлме бөліспеген екенмін. Сондықтан көрші болып көрсем екен деймін. 이거 어떻게 뜯지? Бұл директордың қалпағы. Директордың қалпағы ма? 모자. Тамақ тура менің көрпемнің үстінде болу керек. 침대 옆에. Ол онда менің де төсегімде деген сөз. Иә, солай. Сондай күлкілі. Иә, сүйкімді, сүйкімді.